Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Баршаңызды қайта көргеніме қуаныштымын. Бүгінгі біздің вебинарға қош келдіңіздер. Мен Америка Хамыс жалпы білім беретін мектебінің қазақ тілі пәні әдебиетінің мұғалімі Айтмағамбетова Толқын Шықанбайына. Менің бүгінгі сіздердегі ұсынғалы отырған маман ретінде өзімнің жетістіктерімізді назарларыңызға ұсынып отырмын. Мен жетістіктерім авторлық бағдарламалар және аудан және облыс республика көлеміндегі жетістіктеріңізді назарларыңызға ұсынып отырмын. Бүгінгі менің баяндамамның тақырыбы дарынды шәкірт білікті ұстаздан бастау алады. Бүгінгі баяндамамды келесі шығыс сөзімен бастағым келіп отыр. Маған айтып берсен, ұмытып қалармын, көрсетіп берсен, есте сақтармын, өзіме жасатсаң, үйреніп алармын деген шығыс нақылын басшылыққа аламын. Білімнің жол басшысы да, шәкірттің қол басшысы да ұстаз. Қазіргі заманауи қарқынды өзгеріп жатқан әлемде көшбасшылардан жаңа белестерге ізбасарлардың қабілетін шабыттандыруды үйренеді. Ұстазға қарап шәкірт өседі дегендей, менің шәкірттерім менен әр күн сайын жаңалықтарды күтеді, және олардың сенімін ақтамауға болмайды. Менің мамандығым менен тұрақты жұмылдыруды талап етеді. Мен бәсекеге қабілетті жастарды дамыту және тәрбиелеу үшін барлық жаңалықтарды білуге міндеттімін. Осы орайда дарынды шәкірт қандай болады деген сұраққа тоқталар болсам, мен дарынды шәкіртті үш жағдайда: бірінші, іс-әрекетінің өзіндік стратегиялық ерекшелігі болады; екінші, кез келген іс-әрекетті өзінше орындай алады; үшінші қабілеті кез келген қиын істен жеңілден қиынды көру ерекшелігімен дараланады деп айта аламын. Сонымен қатар, дарындылыққа деген көзқарас қазіргі таңда екі көзқарас қалыптасуда. Оны енді баршаңыз да білесіздер. Кейбір ғалымдардың айту бойынша дарынды ол туа біткен қасиет дейді, немесе екінші көзқарас дарындылық ол жүре пайда болады дейді. Және тағы да кейбір балалардың барлығы дарынды болмайды дейді. Сол балалардан біз дарындылықты өзіміз байқап анықтай алуымыз қажет дейді. Міне сондықтан да дарындылықты дамыту жолдары, яғни мен өзім қалай дарындылықты дамыту жолдарын қолданып жүрмін. Бірінші, шығармашылық жұмыстар, интеллектуалдық ойындар жүргізу, ғылыми жоба жұмыстарын қорғау, дебат, рекорд сабақтарына қатысу, үйірмелер жұмысын жандандыру. Осы жерде мен ерекше тоқталғым келіп тұр: шығармашылық жұмыстар. Мен өзі қазақ тілі және әдебиет пәні мұғалімі болғандықтан, бізде көбіне сабақтарда біз шығармашылық жұмыстарды көп қолданамыз. Сол жұмыстар арқылы біз оқушылардың дарындылығын анықтай аламыз. Осы орайда мен сіздердің назарларыңызға өзімнің бір оқушымды, мысалы Касаев Жандос деген оқушы 2020 жылы маған 5-ші сыныпта келген болатын. Ол 5-ші сыныпта келген кезінде, бастауыш сыныптан келгенде, ол баланың мен дарындылығын қалай анықтадым? Біріншіден, мен бұл оқушыны тек қана мектепшілік сайыстарға қатыстырдым. Сол мектепшілік сайыстарда қатыстырған кезде бұл баланың есте сақтау қабілетін, яғни мәнерлеп оқу сайыстары, есте сақтау қабілеті, ойлау қабілетінің жоғарылығын байқадым да, келесі жолы мен ол оқушыны аудандық байқауға қатыстыра бастадым. Өйткені бала шыңдала түсті. Одан кейін облыстық жарыстарға шығара бастадым. Сонымен қатар, осы оқушым облыстық сайыста тұлпар мініп ту алған байқауында өзінің дарындылығын көрсете білді. Менің жаңағы қойған мақсатына жетті, себебі сол жарыста 3-ші орынды иеленді. Және тағы да бір айта кеткім келіп отыр: жалпы мен өзім пән ретінде дарындылықты қалай анықтаймын дегенде, көбіне біз әдіс тәсілдер арқылы анықтаймыз ғой. Әр мұғалім өзінің сабағында әдіс тәсілдерді тиімді қолданса, өзінің сабағына сай қолданса, мысалы қазақ тілінде бірнеше әдіс тәсілдерді айтып кетейін. Мысалы Попс әдісі бар, өздеріңіз қолданып жүрген әріптестер болса. Сонымен қатар Мюстенберг әдісі, миға шабуыл, барлық әдіс тәсілдер ол оқушылардың жаңағы ерекше дарындылық қасиеттерін ашуға септігін тигізеді деп ойлаймын. Сонымен қатар, менде өзімнің жаңағы жас таланттар театр деген
үйірмем бар. Сол үйірмемде менің бірнеше оқушыларым өздерінің дарындылығын көрсетіп жүр. Әсіресе шығармашылық жағынан сахнада өзін ұстауы, мәнерлеп айтуы, ойларын толық жеткізуі, сол жаңағы жас таланттар театр үйірмесінің мақтаныштарым қазіргі таңда аудандық, облыстық, республикалық жарыстардың жеңімпазы. Ол оқушылармен мен мақтан ете аламын. Және де сіздердің назарларыңызға сол оқушылардың жетістіктері мінекей және сахналық көрімнен көріністер. Және осы баяндамамның соңында айтқым келеді, дарынды балалармен жұмыс істеген кезде әдіс тәсілдеріңізді өзгертіңіз. Эксперт болмаңыз, көмекші болыңыз. Ақпарат бермеңіз, керісінше сол ақпаратты табуға жәрдемдесіңіз. Назарларыңызға рахмет. Бірақ сонда мен сол жаңағы оқушыларымның сіздердің назарларыңызға бір видеосын көрсеткім келеді. Сәлеметсіздер, құрметті әріптестер. Мен бастауыш сынып мұғалімі Гизатова Айгүл Кіндікқызы. Мен бүгінгі баяндамам тақырыбы бастауыш сыныптарда дарынды оқушылармен жұмыс жасаудың тиімді жолдары. Дарындылық дегеніміз не? Біріншіден, ол адамдардың қабілеттерін жақсы дамытуын жоғары сапасы. Сабақ үдерісінде осындай дарынды, талантты оқушыларды қандай әдіс тәсілдер арқылы дамыта аламын деген сұрақты біз ұстаздар әрине алдымызға. Неке үзілісте балаларым нейрожаттығуды жасап отқанын көріп отырсыздар. Немесе серпілу сәтінде қолдануға болады. Немесе тағы да бір жұмыстың түрі, осы нейрожаттығуға да жатады деп айтуға болады, екі қолмен сурет салу. Қазіргі интернет желісінде де осындай тапсырмаларды көптеген табуға болады. Балаларға өте қызықты және дамытады. Келесі әдіс тәсілім таныстыратын ол мнемотехника немесе мнемоника деп аталады. Грек тілінен аударғанда есте сақтау өнері деп аталады екен. Мнемотехника есте сақтау, тіл дамыту, оны дұрыс жеткізе білу, тиімді әдіспен тәсілдер жүйесі. Мнемотехника қарапайымнан басталып күрделене түседі. Мысалы, мен сіздерге мысал келтіріп кетейін деп отырмын. Мнемокестелерден құрылған тақпақтарға, мысалы, бірінші сыныптан бастап осындай, енді мен қарапайым тақпақты алып отырмын. Ормандағы аюут дегенде, мысалы, жаттатқызғанда осындай суреттермен бергенде балаларға жаттау оңайырақ болады және қызықты болады. Тағы да бір тақпағын көрсетіп кетсем, мысалы, міне нан деген. Нан қоқымын шашпаңдар, жерде жатса баспаңдар, теріп алып қастерлеп, торғайларға тастаңдар деп суретпен жаттатқызса, ол әлде қайда қызығырақ болады екен. Жаңа айтып кеттім, мнемокестені қарапайымнан күрделіге ауыстыруға болады. Сонда, мысалы, міне уже екінші, үшінші сыныпқа келгенде сөздерді мнемотехника тәсілмен қисынсыз байланыстыру деп. Егер, мысалы, мынадай тапсырма беретін болсақ, мынау 10 сөзді 1 минуттың ішінде жаттап және оны қисынсыз байланыстыр десе, мысалы, ересек адамға айтсанда, ол қиынға түседі. Ал егер біз оны мынадай суреттермен беретін болсақ, балалар да оны тез жаттай алады және оны байланыстырып қиялында дамытады. Мысалы, мына жерде және түлкі, алма деген екі сөзді байланыстыратын болсақ, жаңа жай сөзбен жазып бергенде балаға қиынға түсетін шығар. Ал егер суретпен көрсетсек, мысалы, мына жерде ол сурет көз алдында болады, елестей алады. Мысалы, түлкі
түлкінің түсі алма сияқты қызыл екен деп, немесе қисынсыз байланыс деп тұр ғой бұнда. Мысалы, түлкі алманы жақсы көрмейді екен деп сөйлеммен байланыстырып, осылай қиялын да, есте сақтау қабілетін де, байланысты сөйлеу дағдысын да қалыптастыруға болады екен. Келесі, мнемотехникасында дамытуға көмектеседі. Нені дамытуға көмектеседі? Жаңағы алдыңғы тапсырмадан байқасаңыздар, сонда ассоциативтік ойлауды, көру және есту қабілеті арқылы ақыл ойын, қиялын дамытады. Баланың қиялын дамытады, байланысты сөйлеуін дамытады және ұсақ моторикасын дейді. Ұсақ моторика, қол моторикасын деп келгенде, бұны қалай? Жаңағы мысалы, мынау қиып берген суреттерді бірінші сынып, екінші сынып балаларына берсен, ол өзі есте қалай сақтады, соны құрады, немесе өзі қиып та алады. Келесі әдісім таныстыра кететін, мысалы, кадроплан деген әдісі, бұл әсіресе әдебиет сабағына өте жақсы келеді. Мысалы, мазмұнын құрастыру үшін мына жерде балалар суретті өздері де салады, немесе дайын суретті де беруге болады, және түсінікті, мысалы, мазмұнына сәйкес олар кадрларды жинап, нетсе баланың тілін дамытуға болады екен. Сөзімнің соңына келе, мысалы, мен осы оқушылардың жетістіктерін мына жерде көрсетіп тұрғаным, ол тек қана осы соңғы жылдықын айтқым келіп отыр. Мысалы, бұл жерде тек қана республикалық және облыстық деңгейдегі менің оқушыларымның жетістіктері. Көріп отырсаңыздар, мына жерде менде мысалы, тілге байланысты мәнерлеп оқу сайысында біраз жетістіктеріміз бар, және облыстық 1001 мақал деген сайыстарға қатысып орын алғанымыз бар екен. Құрметті әріптестер, мен осы мектептің Өміргіш Қамысты жалпы білім беру мектебінің география пәнінен сабақ беремін. Қазір демонстрациямды қосып қояйын. Көрініп тұр ғой, иә? Көрініп тұр. Дарынды балалармен жұмыс істеу барысында біз бірінші балаларды іріктеп аламыз. Біздің мектепте баланың саны аз болғаннан кейін осы пәнге көп дегенде бір 3-4 баланы ғана дайындай аламыз. Баланың саны жаңа бізде көрдіңіздер, 70-ақ бала биылғы жылы мысалы іріктеп, оқушының ерекшелігін анықтап, ол балаға жоспар құрастырады екенбіз. Сонымен жұмыс жоспарым мақсаты қазіргі заманға бейімделген интеллектуалды жеке тұлғаны қалыптастыру, және осындай мақсатқа жету үшін мындай міндеттерге жүгініп отырмыз. Дарынды оқушылар туралы ерекшеліктермен танысу, география пәніне оқушылардың қызығушылығын ояту, өзіндік тану, өзіндік даму қасиеттерін ашу, оқушылардың өмірлік құндылықтары мен мақсаттарын айқындап алуына бағыттау, оқушылардың логикалық ойлау қабілетін дамыту және интеллектуалдық нарық заманына сай азаматтық қалыптастыру. Осы балаларды осындай мақсатқа жету үшін және таңдап алған, іріктеп алған баламыздың бойынан осындай нәтиже күтеміз. Географиядан терең білімі бар, пәнге деген қызығушылығын жоғары, шығармашылық қабілетін қалыптастыратын, идеяға бай, шешімді альтернативті пайдаланатын, әртүрлі жағдайда құрастырғыш, ойдан шығарғыш болу керек, өз бетімен жұмыс жасай алатын, жан-жақты қабілетті болу керек, және алдына мақсат қоя алу керек, және оған жете білу керек. Дарынды оқушылармен сөйлесу барысында біз оның қандай басқа да пәндермен қызығатынын біз анықтауымыз керек. Үнемі олармен қарым-қатынаста болып, сабақтан тыс уақытында мен айналысатынын да біз біліп отыруымыз керек. Осы дарынды балаларды осындай бағытта жұмыс жасаймын. Теория қарау, кітаптар оқу, номенклатура жаттау, географиялық, танымдық кинолар мен видеолар көру, практикалық жұмыстар жасау, далаға шығу, далалық тур, олимпиадаларға қатысу деген сияқты бағыттармен жұмыс жасаймын. Енді осы дарынды балаларды қандай әдіс тәсілдермен мен екі әдіс тәсілді алғым келіп тұр. Сыни тұрғыдан ойлау және АКТ әдісі бойынша мен оқушылармен жұмыс жасаймын. Қазір сыни тұрғысынан ойлауда
ойлау әдіс тәсілдерінде миға шабуыл арқылы альтернативті тест, инсерт таңбалау кестесі, шатысқан қисынды тізбектер, шығармашылық жұмыс, синтейн, осы әдіс тәсілдер арқылы біз балалардың қызығушылығын оятамыз. Оларды ойын толғаныс, ойға шақыру, ой қозғау, мағынаны тануға осы сыни ойлау әдіс тәсілдері арқылы жетеді екенбіз. Енді қазір алдарыңызда дарынды балаларға беретін олимпиадалық тапсырмалар. Бұл тапсырмалар орындау барысында оқушылардың есте сақтау қабілеті қаншалықты деңгейде екенін анықтай аламыз. Оқушылардың логикалық ойлау қабілетін дамытуға жол ашатын тапсырмалар деп айтуға болады. Жаңа мен осы екінші әдіс тәсіліміз ақпараттық коммуникациялық технологиялар дедік. Осы технология бойынша мен оқушылармен жай қарапайым Microsoft Excel бойынша 3D карта жасаймыз. Ол үшін мысалы балаларға тапсырма беріледі, олар берілген кестені картаға салады. Мысалы алдарыңызда кішігірім сурет салып көріп тұр ғой, Joyteka.com, Kahoot, Flippity, сосын Data Paper, осы бойынша картограмма жасаймыз. Қосымша балаларға тапсырманы біз мысалы күнделік сайтында Lessons күнделік тек қана өзінің емес басқа да мұғалімдердің құрастырып қойған тапсырмаларын пайдалануға болады. Және де барлықтарыңыз бүкіл Қазақстан енді осы онлайн мектеп порталында жұмыс жасайды. Соның ішінде Twig, Білімленд, iTest бойынша оқушыларға тапсырма берсе, соған жалпы ұсыныс беретін болса, олар өздері кіріп қарайтын болса, олардың білімдерін ары қарай шыңдауға болады деп ойлаймын. Енді бұл ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындау үшін GeoKZ сайты арқылы дайындауға болады. Қазір мен сіздерге елдердің орналасуын жаттау үшін номенклатура ойын ретінде, мысалы балалар енді қазір бізден де жақсы біледі ғой гаджетті, телефондарына жүктеп алуға болады, немесе компьютер арқылы жасауға болады. Мен сол бойынша демонстрация жасап жіберейін. Мысалы, бұл жерде көрініп тұр ғой сіздерге. Сетера деген ойын деп айтуға болады. Әріптестер көрініп тұр ма сіздерге? Мысалы ретінде Азия елін алып көрейін. Қазір мен бұл жерде оқушы сияқты жауап берейін. Өйткені мысалы бұл жерде маған елдердің атаулары туымен беріпті. Мен оны тауып алуым керек. Мысалы жай ғана өтірік баса салайын, сол кезде ол қателескендігі туралы немесе подсказка береді. Астында қазір шығып тұрады. Қаншалықты деңгейде қателесіп жатқаным, немесе дұрыс жауап беріп жатырмын ба деген сияқты. Мысалы, ол Шри-Ланканың мына жерде екен уже 3-ші рет попыткадан кейін ғана көрсетті. Келесі міне ол маған көрсетті, мен ол жерін басам Шри-Ланка таптым, Енді келесі Малайзия елін тап деп тұр бізге. Мысалы тағы да осындай, мысалы белгілі бір елдерді осылай белгілейтін болсақ, міне Малайзияны мен екінші попыткада таптым, сол себепті ол сары болып тұр. Ал егер мен бірінші попыткада табатын болсам, ол ақ болып жануы керек. Мына жерде сары болып. Жаңа мен Монғолия деп оқымын, Армения туралы сұрап тұр. Сонымен, мысалы көрдіңіздер ғой, қаншалықты қалай бала осы берілген атауларды картаның үстінде басып білуге болады. Және бұның қаншалықты дұрыс орындағанын немесе теріс орындағанын мына түске ажыратуға болады. Қызыл түспен ол 3 рет қателескенін, сары түспен 2 рет қателескенін, және ақ түспен болғанда ол 1 рет қателескендігі туралы айтылады. Келесі демонстрация ол жалпы жер бетіндегі үдерістерді видео ретінде көруге болады. Пиашет деген сайт бұл жерде қазір көресіздер. Оқушы мысалы мына жерде
автоматты түрде ауыстыруға тиісті. Бұл енді аударып беруге тиісті болады ғой интернет. Қазір жер ғаламтор туралы ашайын. Кешіріңіздер, ақырын ғана жүктеліп жатыр. Мысалы, мына жерде моя солнечная система дейді. Осыны ашып қарайтын болсақ, бұл жерде үдерістер қалай жүретінін бала көре алады. Мына жерде бізге 4 видео ұсынылған. Осы әрқайсысын, мысалы, күн жүйесінде планеталар қалай айналатынын көруге болады. Мына жерде негізі астынан плей шығуға тиістеді. Сол плейді басқан кезінде мына планета күннің жүйесінен қалай айланғандығын көруге тиістедік. Бірақ демонстрацияда оны көрсеткісі келіп тұрған жоқ. Мына жерде тіркеу бар. Кешіріңіздер. Мына қараңыздар, жер қалай әр үдерісті осылай көруге болады. Және де мына жерде қазіргі таңда автоматты түрде аударып беруге тиісті интернет негізі. Басында жаңа аударуға қойып қойған, бірақ аудармай тұр. Осы аударып қойып, әр үдерісті бала өзі бақылап көре алады. Сонымен қатар оқушылармен осындай сілтеме жұмыстары арқылы, сілтемелердің тізімін беру арқылы олимпиадаға дайындауға болады. Бұл жерде бүкіл әлем бойынша ол оқушыларға дайындық жасауға өте жақсы көмек көрсетеді. Бірақ біз балаларды географияға дайындауда сол бала математикаға мықты болу керек. Өйткені бізде көп тапсырмалар, көбісінде есептеу формулалар. Мысалы, бір картаны оқып білу үшін оқушы проекцияларды, оның масштабын барлығын білу керек. Мықты математик болу керек. Осындай әдіс тәсілдерді қолдана отырып, менің оқушыларым қысқаша ғана көрсеткім келеді. Соңғы өткен оқу жылындағы жетістіктерімді назарларыңызға көрсетіп беріп тұрмын. Облыстық деңгейде барып қатысқан оқушымнан орын жоқ, дегенмен қатысу деген сертификат бар. Ал аудандық деңгейде барлық конкурстарға қатысып орын алып жүр. Және де юниорлық олимпиадалардан орындар бар. Қараңыз, дарындылық жаңа енді бұл келесі, дарындылықты мысалы көрінді. Енді көрінеді, көрінеді. Көрініп тұр, Міне қараңыз, мына жерде мысалы жауаптары берілген балалардың. Қарасаңыз, мында балалардың аты жөні жазылып тұр. Ар жағында сұрақтар бойынша проценті бәрі беріліп тұр. Біз көбінесе, мен өзім Google форм бойынша көбінесе маған ыңғайлы, мына жерде процент бойынша бәрі жазылып тұр. Мысалы қарасаңыз, мына жерде дене шынықтырумен шұғылданатын, ән айтатын оқушылар көрініп тұрады мына жерде, Келесі сіздерге таныстырып кететін тағы да бір әдіс, білет шығарсыз, дарындылықты біз деген кіші және ортаңғы буында зерттеп бақылап отырамыз, Ал жоғарғы сыныпта Google-да, жаңағы, только мынау келесі. Ал жоғарғы сыныптарда біз оны тек қана дамытып отырамыз. Оны не арқылы дамытамыз? Қазір сіздерге көрсетейін, осындай ойын арқылы. Мынау EducoPlay деген платформа арқылы өте ыңғайлы. Бұл мұғалімдерге де жақсы ойнауға. Мысалы, мынау бақа деген ойынды алып тұрмын сіздерге.
бақа деген ойынды алып тұрмын сіздерге. Мына жерде мысалы мұғалім ретінде сіз өзіңіздің сұрақтарыңызды қойсаңыз, балаға өте қызықты да бұны, ойын арқылы жауап беріп отыруға. Сол сияқты мына жерде баланың жаңағы керек нелерін зерттеп аласыз, өзіңізге керек. Мысалы математика пәні болса, жауаптарын біліп отырасыз, бұл ойын арқылы өтеді. Апайлар, енді мен уақытым кішкене енді неге қайтып келсек, міне апайлар, өздеріңіз осы бақа арқылы, міне мына жерде фотографияны да, видеоны бәрін жүктеуге болады. Бұны балаларға берсеңіз өте қызықты. Енді қайтадан біз неге презентацияға көшсек. Алгоритм өттік ары қарай. Енді ерекшеліктері, мен кішкене сіздерге ерекшеліктері туралы айтып кетейін. Дарынды оқушылардың ерекшеліктері, ол ойлау ерекшелігі, ол білесіздер, шапшаң ойлау, тез нәтижеге жету, және сол сияқты ішкі сезім ерекшелігі, сезім мүшелерінің ерекше қабылдауы, дыбыс, түс, интеллектуалды дамуда ерекше бір шапшаңдығы, жаңағы ішкі әріптестер. Өзімнің презентациямды мен Абай Құнанбаевтың 7-ші қара сөзінен бастағым келіп отыр. 7-ші қара сөзінде жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Біреуі білсем екен демекші. Не көрсе соған талпынып, жалтыр, жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып, қарап, тамағына, бетіне басып тұрады. Біреу күлсе де, біреу жыласа да, ол немене, бұл немене деп, көзі көрген, құлағы естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Оның бәрі жан құмары. Міне, Абайдың айтып отырған баланың білуге деген құштарлығын, талабын дамытуда, жеке ерекшелік қасиетін ескере отырып, біліммен, іскерлік, дағдымен ұштастыра отырып, танымдық ой-өрісін дамыту ең алдымен ата-анаға, содан кейін білім беретін ортаға жүктелетін міндет. Бүгін мен мектеп жантанушысы Кенебаева Алья Андриановна сіздерге дарынды оқушылардың ерекшеліктері және анықтау тәсілдерімен таныстырғым келіп отыр. Жүйелі жұмыс барлық тиімді жағдай жасау арқылы жеңісті болмақ. Шын мәнінде бүгінгі жас ұрпақ ертеңгі жаңа әлем. Сол себепті олардың білімді, бәсекеге қабілетті, жан-жақты болуы ертеңгі ел тағдыры. Өзімнің дарынды оқушылармен жылдық жоспарының мақсаты бие дарынды және талантты балаларды анықтау, бейімі мен қызығушылықтарына байланысты білім, білік дағдыларын дамыту, шығармашылық қабілеттерін дамытып, шыңдау және ғылым жолына бағыт, бағдар беру, потенциалды қабілеттерін жүзеге асыру. Дарынды оқушы бұл жақсы оқитын оқушы ма? Келесі слайд. Бұл пікірді белгілі ағылшын психологы Торранс зерттеп, шындығында бұл пікірдің ұстаздар қауымы арасында жиі кездесетінін дәлелдеді. Дегенмен Торранстың пайымдауы бойынша мұғалімге көп қисансыз сұрақ қоятын, көбіне түсініспеушілік туғызатын, қияли, әр нәрсеге өз көзқарасы бар, яғни дәл осы қасиеттер оқушының шығармашылық дарындылығын көрсететіні айқындаған. Сондықтан осы қағиданы естен шығармаған жөн. Психологтың дарынды балалармен жұмыс келесі бағыттарда жасалынады. Психологиялық диагностика, психологиялық профилактика, консультация, ағарту жұмыстары, психологиялық денсаулық, дарынды балаларды психологиялық сүйемелдеу. Осы жерде психологиялық денсаулықты алып отырған себебім, өйткені біздер психологтар балаларды бақылап, анықтап, диагностикалар арқылы баланың қандай күйде жүргенін анықтап отыру керекпіз. Сол себептен осы жерге мен психологиялық денсаулығын жазып қойдым. Дарынды оқушыларды анықтау алгоритмі. Педагогтар
педагогтардан сұрастыру. Ең бірінші, біз дарынды баламен жұмыс жасаудың алдында ең бастысы біз педагогтардан сұрастырамыз. Сабақ беріп жүрген педагогтардан сұрағанда, олар айтады, мысалы, андай-мындай балалар дарынды, олардың ойынша. Содан кейін екінші кезеңде біз ата-аналардан сұрастырамыз. Оны біз деген диагностика сауалнама арқылы ата-аналарға сауалнама беріп отырып, соны біліп отырамыз, қандай бала, қандай дарындылық түрлері бар екенін. Ең соңғы бастапқы психодиагностика. Психодиагностикада біз өзіміздің диагностикаларымыз арқылы түрлерін біліп, оны ары қарай дамытып отырамыз. Дарынды болу ықтимал оқушылар дерекқорын жасау. Ол жаңағы мен айтып отырған бірінші, екінші кезеңдегі ата-аналармен педагогтардан сұрап, жаңағы база жасау. База жасағаннан кейін ары қарай дарынды және қабілетті оқушыларға дербес психологиялық, педагогикалық диагностика жасау. Ол жаңағы үшінші сатыдағы бастапқы психодиагностика. Дарынды және қабілетті оқушылардың даму динамикасын бақылау. Сіздер білесіздер, дарынды оқушыларда кейбір кезде дарындылықтары басылып қалады. Сол басылып қалмау үшін біздер психологтар соны бақылап отырамыз. Соны бақылап, олармен әрқашан жұмыс жасап отырамыз. Психологияда жалпы және арнайы дарындылық ұғымы бар. Жалпы ақыл ой, зияткерлік дарыны көптеген істерді және салаларда, соның ішінде оқуда көрінеді. Оқуда көрінетін кез келген іске ол айтып отырғаны, арнайы бұл жекелеген істердегі дарындылық. Мысалы, тілдерге, математика қабілеттіліктеріне, академикалық жаңағы түрлеріне бөлетін болсақ, және көркемдік болып келеді. Жаңағы мен айтып отырған арнайы, ол деген білесіз, кейбір кезде дарынды балалар болады. Олар тек қана математика пәніне, немесе тек қана тілдерге ғана. Соны бөліп отырсақ, ол арнайы болып жатады. Оқушылардың және олардың кәсіби бағытын психологиялық диагностикалар арқылы зерттеу. Дарынды оқушыларды анықтау бойынша диагностика. Өзім жұмысым бойынша диагностикаларды таныстырып кетейін. Кіші және ортаңғы буын оқушылармен жүргізілетін диагностикалар. Ол деген ақыл ой қабілеттерін бақылау үшін мен өзім деген Савенковтың ата-аналарға арналған дарындылық картасы. Бұл енді ата-аналарға берілетін кіші буындағы әдістеме. Сол сияқты Векслер тесті, қазір таныстырып кетейін. Содан шығармашылық қабілеттерін алатын болсақ, шығармашылық ойлау қабілетін анықтауға арналған қысқаша тест, пішінді формалар Торренстің, оқушылардың мотивациялық саласын зерттеу. Бұл деген көбінесе ортаңғы буында. Өйткені ортаңғы буында біз мотивациясын, әрқашан балалардың мотивациясын тексеріп отыру керекпіз. Танымдық мотивация, ол Эльконинның, Венгердің мотивациялық дайындық тесті. Вербальды және вербальды емес. Бұл екі әртүрлі сауалнама. Ол біреуі Медниктің және Торренстің. Енді қазір мен сіздерге өзімнің өткізіп жүрген сауалнаманы көрсетейін. Ол дарындылықты, ол ашық тұруға тиісті.